Биыл Қазақстанның халық жазушысы, драматург, қоғам қайраткері Сафуан Шаймерденовтің туғанына 90 жыл. Көркем сөздің жұлдызы атанған замана заңғарының мерейтойына орай туған жері солтүстік Қазақстанда ғылыми тәжірибелік конференция өткізілуде. Заңғар жазушы Мұхтар Әуезов әдебиетіміздің болашағы деп бата берген Сафуан Шаймерденов 90 жыл бұрын Теріскейдегі Амангелді ауылында дүниеге келген. Қазақтың қосылы Сәбит пен Ғабиттің ақ батасын алып әдебиет майданында жасындай жарқылдады. Жазушының алғашқы туындысы Болашаққа жол романы, Қарғаш, Ағалардың алақаны, Марғау, Сыбызғы сазы туындылары қазақ прозасындағы бірегей шығармалар. Бұл кісінің романы болсын, әңгімелері болсын, барлығы да суреткерлік шеберлікпен жазылған. Барлығы да адам жанының психологиясын терең көрсеткен. Бұнда қазақ тілінің байлығы керемет жағы қолданыс тапқан. Сафуан Шаймерденов қазақ үшін қалтқысыз қызмет етті. Колбинің солақай саясатына қарсы шыққан екі адам болса, соның бірі осы Сафуан Шаймерденов. Қазақ тіліне мемлекеттік тіл мәртебесін беру жолында жанын салды, ұлт мүддесін көтерді. Ұлт басына төнген қара бұлтты қауқарынша сейілтуге күш жұмсады. 14 күн сырдың чемпионы Саян қызметте жүр. Біз міне қызметімізді енді бастап жатырмыз. Біздің болашағымыз жөнінде ойлаған жоқсың ба? Сіздің мына сөзіңізден кейін билік үстінде отырғандар бізге қырын қарайды ғой деп едім. Әй айналайын балам деді. Балалық жасама деді. Елдің тағдыры қыл үстінде тұрғанда ол әркім өзінің балашағасын ойласа, туған туысқан ойлайтын болса, қазақ елі бүгінгі күнге жетпес еді. Сафуан жазушы, драматург, қоғам қайраткері, қай іске болмасын белсене араласып, игі істердің бастамашысына айналды. Қазақтың нағыз зиялысы болатын. Бұл жазушылық таланты өз алдына, ал адамгершілігі мол, өте биязы, өте сыпайы, сондай кісілігі мол кісіді. Жастарға қамқор болатын. Өмірден өткендер көп, аты қалмай жақсының жарқыраған сәті қандай, қарапайым әрбір үйге бала берсін Сәбит пенен Ғабиттей Сафуандай деп ақындар жырға қосты. Марқұмның еңбегеленіп Сафуан Шаймерденов атында алаңқай ашылды. Мына тастың үстіне жазушының мүсіні орнатылмақ. Ал туған ауылы талантты ұлын арнап ат шаптырып той жасап жатыр. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.